Ассаламу алейкум, біз сізбенен біргелікте Википедияға жаңадан мағлуматлар жайластыру һәм оны бөлімдерге бөлуді үйрендік. Бүгін болса біз сізбенен біргелікте өзіміздің жайластырған мақаламызға сурет жайластыруды үйренеміз. Википедияда екі қағида бар. Біріншісі, біз өзіміз түсірген суретті жайластырған болуымыз мүмкін. Ал екіншісі болса, алдын ала Википедияның басқа тілдердегі бөлімдерінде бар суреттерден пайдалансақ болады. Демек тәсіліп Википедияға алдын ала жайластырылған суреттерден пайдалануды үйренеміз. Бұның үшін Wikimedia Commons бөліміне барамыз. Бұл жерде басқа тілдерде жайластырылған суреттер жайласады. Демек, іздеу бөліміне барып, Мұратбай Нызанов атамасын кіргіземіз. Демек, Нызанов деп жазған уақытымызда бізге Википедия онда алдын сақланған суретті ұсыныс етті. Біз бұның сілтемесін алуымыз керек. Бұны өзімізге сақлап аламыз һәм директор-редакторлау бөліміне кіріп, демек ең бірінші абзацтан соң бұл суретті сурет қою түймесі бар, яғни файл қосу түймесі, сол жер арқылы кіргізуіміз мүмкін. Қосу түймесін басамыз. Біз бұл суретті қалай жайласқанлығын көру үшін алдын көріп шығу түймесіне басуымыз керек болады. Көріп алдық, суретіміз жүда үлкен. Егер бұл бізге мақұл болмаса, оның форматын кішірейтуіміз мүмкін. Мәселен, бізге 240 форматтағы суреті болса жетерлі. Бұған 240 санын кіргіземіз. Көріп шығу түймесіне басамыз. Демек, міне суретіміз кішкене форматта қойылды. Һәм бұл бізге мақұл болса, өзгерістерді жариялау түймесіне басамыз. Енді болса, суретлерді жайластырудың екінші ұсылы. Яғни, өзіміз тарапынан суретке алынған суреттерді жайластыруды, яғни Википедияға кіргізуді үйренеміз. Бұның үшін тәсіліп директор-редакторлау түймесіне басамыз. Һәм бәлкім біз оның кітапларын кіргізбекші болуымыз да мүмкін. Бұның үшін кітаплары бөліміне барып, осы жерге файлды қосу түймесіне басамыз, һәм жүклеу бөлімі арқылы өзіміз тарапынан түсірілген суретті Википедияға жүклейміз. Файлды таңлау түймесіне басып, Мұратбай Нызановтың кітапларын кіргіземіз. Демек, кірілді. Енді бұл нәрсе сіз тарапынан алынғанлығы үшін, бұл менің дөретушілігімнен деген бөлімді белгілеуіміз һәм жүклеуіміз керек болады. Төменде оның сипатламасы келтірілген, мәселен, шайырдың кітаплары атамасында кіргізсек болады, мәселен. Демек, сақлаймыз. Демек, біз сіздерменен біргелікте мақалаға сурет жайластыруды үйрендік. Диққатларыңыз үшін рахмет.